Номері 6-шы дәріс. Тақырыбы – жадыны басқару. Жоспары – 1-ші – жадының ұйымдастырылуы. 2-ші – үдерістің адрестік кеңістіктері. 3-ші – виртуалды жадының ұйымдастырылуы. 4-ші – беттер, оларды жүктеу және ауыстыру. 5-ші – ағындардың приоритеті. Жадының ұйымдастырылуы. ЕМ-нің жадысы – Есте сақтау құрылысының иерархиялық құрылымы түрінде ұйымдастырылады. Операциялық жүйенің жадыны басқару функциялары төмендегідей. Жадының бос немесе бос емес аймағын анықтау, үдерістерге жадыны бөлу және үдеріс аяқталған соң жадыны босату. Оперативті жадыда орын жетпегенде үдерістерді оперативті жадыдан дискіге ығыстыру. Оперативті есте сақтау құрылысы босағанда үдерістерді дискіден қайтару. Үдерістің адрестік кеңістіктері, адрестер типтері, айнымалыларды және командаларды идентификациялау үшін символдық атаулар, виртуалды және нақты адрестер қолданылады. Символдық атауларды қолданушы бағдарламалау барысында анықтаса, виртуалды адрес бағдарламаны трансляциялау барысында транслятор анықтайды. Трансляциялау барысында оперативті есте сақтау құрылғысының қандай бөлігінде бағдарламаның жүктелетіні белгісіз болғандықтан транслятор айнымалылар мен командаларға виртуалды адрес, шартты адрес белгілейді. Көбінесе 0-ші адрестен басталады. Виртуалды адрестер жиынтығы виртуалды кеңістік деп аталады. Әрбір үдерістің өзіндік виртуалды кеңістігі болады. Компьютердің архитектурасына сай виртуалды адресті кеңістіктің ең үлкен параметрі адрестің разрядтылығымен шектеледі. Нақты адрес айнымалылар мен командалар орналасатын виртуалды адрестерден нақты адреске көшу екі тәсілмен жүзеге асырылады. Бірінші, виртуалды адресті нақты адреске арнайы жүйелік бағдарлама араластырушы жүктеуші бағдарлама орындайды. Екінші жағдай, бағдарлама өзгертілмеген күйінде жадыда виртуалды адрестерде сақталады да, операциялық жүйе бағдарламалық кодтардың виртуалды адресті кеңістікке қарағандағы нақты орынның ығысу мәнін анықтайды. Win32-нің әр үдеріс үшін 4 гигабайттық виртуалды адресті кеңістігі бар. Мұның жартысы үдеріске лайықталады, ал қалғаны виртуалды адрестік кеңістікпен бірге кодтарға және мәліметтерге, драйверлерге және тағы басқаларға арналған. Виртуалды жадының ұйымдастырылуы. Оперативті есте сақтау құрылғысын басқару үшін жадыны үлестіру тәсілдері бар. Оны дискілік кеңістікті қолдану немесе қолданбау мүмкіндіктеріне қарай жүктеуге болады. Атап айтқанда, бірінші, дискілік кеңістікті қолданбай жадыны үлестіру әдістері. Жадыны әртүрлі шамада бөлшекте үлестіру, екіншісі жылжытылатын бөліктер. Екінші, дискілік кеңістікті қолдану арқылы жадыны үлестіру әдістері. Бірінші, виртуалды жады, оны үлестіру тәсілдері. Беттік, сегменттік, бетті сегменттік, свопинг. Төмендегі суретте виртуалды жадыны диспетчеріне негізделген Win32-нің API-де жадыны басқару механизмі көрсетілген. Ол мына алтыда бір суретте көрсетілген. Беттер оларды жүктеу және ауыстыру. Беттерді басқаруға арналған функциялар бар. Олар Virtual Free функциясы, виртуалды адрес кеңістікте беттер қатарын босатады. Ал Virtual Free EX функциясы көрсетілген үдерістің виртуалды адрес кеңістікте беттер қатарын босады. Олардың жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Virtual Lock функциясы виртуалды адрес кеңістік аймағын жадыда бұғаттайды. Ал Virtual Unlock функциясы үдерістің виртуалды адрес кеңістігінде беттердің көрсетілген қатарына жол ашуға мүмкіндік беру функциялары. Қажетті өлшеммен беттік файлға беттерді үлестіреді. Олардың жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Virtual Protect функциясы виртуалды адрес кеңістігінде бөлінген беттердің аймағына қатынас құруға
қорғау орнықтыруларын өзгерту функциялары. Ол мына жерде келтірілген. Ағындардың приоритеті. Әрбір ағынға 0-ден ең төменгі 31-ге ең жоғарғы дейін приоритет деңгейі меншіктеледі. Жүйе іске қосылған кезде ерекше ағын парақты нөлдеу ағыны қалыптасады. Оған нөлдік деңгейдегі приоритет меншіктеледі. Бұл ағын жүйені қажет ететін басқа ағындар болмаған кезде жедел жадыдағы бос парақтарды нөлдейді. Windows жүйесі приоритетінің 6 классын қолдайды. Idle – тоқтап тұрушы, below – normal – қалыптан төмен, normal – қалыпты, above – normal – қалыптан жоғары, high – жоғары, real time – нақты уақыттағы болып, 6 классы классқа бөлінеді. Ең кеңінен таралған класс – normal классы. Оның 99% қосымшалар қолданады. Real time – бұл үдерістегі ағындар уақыт бойынша критикалық есептердің орындалуын қамтамасыз ете отырып, оқиғаларға жедел түрде жауап беруі керек. Мұндай ағындар тіпті операциялық жүйенің компоненттерінде ығыстыра алады. High – бұл үдерістегі ағындар да уақыт бойынша критикалық есептердің орындалуын қамтамасыз ете отырып, оқиғаларға жедел түрде жауап беруі керек. Above – normal – бұл normal және high кластарының арасындағы класс. Normal – бұл үдерістегі ағындар өздеріне процессорлық уақыттың бөлуіне айтарлықтай талап қоймайды. Below – normal – бұл normal және idle кластарының арасындағы класс. Idle – бұл үдерістегі ағындар жүйе басқа жұмыстардан бос кезінде орындалады. Әдетте приоритеттің бұл класы статистикалық ақпаратты жинайтын экрандық жалғамаларда және қосымшаларда фондық режимде жұмыс істейтін утилиталар үшін қолданылады. Ағынның салыстырмалы приоритеті Time Critical Real Time класында 30-шы приоритетпен, ал басқа кластарда 15-ші приоритетпен орындалады. High is әдетте берілген класспен салыстырғанда 2 деңгейге жоғары приоритетпен орындалады. Above – normal – берілген класспен салыстырғанда 1 деңгейге жоғары приоритетпен орындалады. Normal – берілген класс приоритетімен орындалады. Below – normal – берілген класспен салыстырғанда 1 деңгейге төмен приоритетпен орындалады. Low is – берілген класспен салыстырғанда 2 деңгейге төмен приоритетпен орындалады. Idle – Real Time классында 16-шы приоритетпен, ал басқа кластарда 1-ші приоритетпен орындалады. Сонымен үдеріске қандай да бір приоритет классын тағайындай отыра, оның салыстырмалы приоритетін үдеріс ауқымында өзгертуге болады. Жалпы жағдайда жоғарғы деңгейлі приоритетті ағын барынша аз уақыт белсенді болуы керек. Бұл приоритетте қандай да бір жұмыс пайда болғанда, оған бірден процессорлық уақыт бөлінеді. Минималды көлемдегі командаларды орында біткен соң, ол жедел түрде күтуші режимге ауысуы керек. Ал төменгі деңгейлі ағын белсенді болып қала алады және процессор уақытын айтарлықтай ұзақ қолдана алады. Жүйеде set priority class функциясын шақыру арқылы приоритет классын орындалушы үдерістің өзімен ауыстыру мүмкіндігі қарастырылған. Ол мына функцияда көрсетілген. Бұл функция үдерістің H процесс баяндаушымен анықталатын приоритет классын FDV приоритеті параметрінің мәніне сәйкес өзгерте алады. Бұл функцияға жұп болып табылатын get priority класс функциясы кез келген үдерістің приоритет классын анықтауға мүмкіндік береді. Ол мына жерде келтірілген. Ағын приоритетінің деңгейін динамикалық түрде өзгерту. Ағынның салыстырмалы деңгейі және үдерістің приоритет классының комбинациясынан алынған приоритет деңгейі ағын приоритетінің базалық деңгейі деп аталады. Кейде жүйе ағын приоритетінің деңгейін өзгертеді. Әдетте бұл енгізу-шығару
үдерісімен байланысты оқиғаларға жауап берумен байланысты болады. Процессор ағынды берілген уақыт аралығында орындайды. Уақыт біткен соң жүйе ағынның приоритетін 14-ші деңгейге дейін бірге кемітеді. Ары қарай ағынға қайтадан уақыт кванты беріледі. Ол біткенде жүйе қайтадан оның приоритетін бірге төмендетеді. Енді ағынның приоритеті қайтадан оның базалық приоритетіне сәйкес болады. Ағынның ағымды приоритеті базалық приоритеттен төмен бола алмайды. Сонымен қатар ағынды оятушы құрылғының драйвері приоритеттің өсу шамасын өзі орнатады. Жүйе базалық деңгейі 1 мен 15 аралығында болатын ағындардың ғана приоритетін көтереді. Осы себептермен берілген диапазон динамикалық приоритет аймағы деп аталады. Жүйе ағын приоритетінің нақты уақыт деңгейінен 15-тен артық жоғары динамикалық түрде көтерілуіне жол бермейді. Мұндай деңгейлі ағындар жүйелік функцияларға қызмет көрсететіндіктен бұл шектеу қосымшаның операциялық жүйе жұмысына бөгет болуына мүмкіндік бермейді. Айта кету керек, нақты уақыт 16-дан 31 аралығындағы деңгейіндегі ағындардың приоритеттерін ешқашан өзгертпейді. Бұл механизмді өшіруге мүмкіндік беретін функциялар мына жерде келтірілген. Set Process Priority Boost көрсетілген үдерістегі барлық ағындардың приоритеттерін өзгерту мүмкіндігін қосуға және өшіруге мәжбүрлейді. Ал Set Triad Priority Boost жеке ағындарға ғана әрекет жасай алады. Бұл функциялардың аналогтары бар. Олар приоритеттерді өзгертуге рұқсаты бар жоғын анықтауға мүмкіндік береді. Ол мына жерде келтірілген. Екі функцияның әрқайсысы қажетті үдеріс немесе ағынның баяндауын және нәтиже қайтарылатын бул типті айнымалыны жібереді. Қорытындылай келе, бұл дәрісте жадыны басқару, атап айтқанда үдерістерге операциялық жүйе арқылы жадыны үлестіру тәсілдерін, адрес кеңістікті басқару, виртуалды жадының орнын түсіндіру баяндалды. Сондай-ақ беттерді басқаруға арналған функциялар туралы, ағындардың приоритеттері және олардың кластары туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.